Сәлем достар, сіздермен бірге мен Сезім. Бүгін мен сіздерге жаңа видеоның тақырыбынан көргендеріңіздей, бүгін мен сіздермен бірге сөмкемді жолға жинайтын боламын. Бүгін мен бұл видео қызықты болады. Мен қайда барамын, солардың бәрі осы видеоның орталарында айтамын. Сол үшін видеоны жіберіп алмай, соңына шейін көріп, достарыңызға да жіберіп, осы видеоға лайк басып, тіркелмеген болсаңыз тіркеліп кетіңіздер. Ал енді біз видеомызды бастаймыз. Достар, бұл менің осы сөмкем ұстайтын, осыған барлық киімдерімді соларды саламын. Енді сіздерге енді кезекте өзімнің қайда баратынын айтайын. Мен Астанаға қалғаннен жарысқа бара жатырмын. Соған енді бір аптадай боламыз. 11-і неміз, уже поездға үйтіп поездбен барамыз. 11-і мініп, сосын 18-і келеміз. Ендігі кезекте енді біз сөмкемізді жинап басайық. Ал достар, мен бірінші салатын киімім осындай лук. Бұл менде сары ұзын кофта. Бұл да қалың. И то достар айтқан болатын, бізде Астанада қар жауып жатыр деп. Қар жауып үйде күн өте салқын деп. Сол үшін осындай қалың киімдерді алып кетеміз керекпіз. Достар, үлкен мен сумкама жинақы болсын деп, мен енді жинағып салып жатырмын да. Бірақ мынау кішкене бір қуып дұрыстап салынбай жатыр. Осындай джинсы. Бұл да кішкене қалың, кішкене емес енді. Осындай. Ең асқазанымыз бар. Үйде бұл көп орын алайын деп тұр да. Осыларын салым. Нормально. Ендігі кезекте менің осындай үйге кетін киімім. Жоқ. Үйге кетін киімім. Бұл менде бұларды өзі жинап қойғам. Осындай біріншіден қаралай шейіні. Астында да орталарында да не бар? Жылтыр сондай бар. Сосын осындай үйге кетін кофта. Нормальная кофта үйге. Өзім ойдан алғам. Соны ке салам. Бұларды енді жинап қояқ. Енді мен қалың гамма жауып жатырмын. Бұл менде енді точно Астанада керек болады. Жұмсақ. Но қалыңдағы бәпеше күшті болайын деп тұр. Бұндай сап қояйық сумкамызға. И достар, қараңыздар, мен көп жатпаған жоқпын, сонда да бір іш киімнен уже мен сумкам кетті. Келесі менің пойызда кетін киімім. Мен пойызда осындай астымен киімге алғам, чорчикпен боқап. Осындай кең тұратын бір сайыз дейін бә, сондай кофта. Құйтты жинау керек, әйтпесе сумкамен өз жинау мені сыймай жатыр. Сосын осындай менің чортигім. Ендігі кезекті достар, менің күшті менің өзіме күшті шапка алдым. Кәдімгі әп-әдемі, қалың, вообще материал мынандай ғой. Осындай менде шапкачка киіп көрсетейін. Но бірақ былай не нормально болып тұрады, но бірақ курткамен кисең күшті. Ой. Достар, маған былайша не нормально. То есть, былайша жаман көрінеді, но бірақ ішінен андай
То есть куртканы сыртына киіп алсаң, вообще күшті. Зато мына неде мойның жабықтар и сиреп кеттім ғой, бір кигеннен өзінде. Нормально жылы екен, да? Бұны өзіме киіп барам. Сосын самауыр қою керек. Айтпақшы достар, мен 2 бас киім алып барам. Біреуі розовика, оны да салу керек негізінде. Осындай енді бұл достар менің қыдырғанда ұстайтын сөмке. Құтай ғана, кішігірім ғана осындай. Тек бір қалтасы бар. Телефондардың барлығын салам. Кошелек. Осылай бұны жинап қоймыз керек. Осылай жинаймыз. Ендігі кезекті достар, кішігірім заттарды ғана саламыз. Енді содан кейін қоймыз. Менде бірінші осындай, осы қалтаға салатын заттардан бірінші зат, ол менде новый сабын. Бұны біз пойызда ұйқыдан тұрғанда түсініп тұрса, сабын главный керек зат қой. Нормально қойыламыз. Және де бұл менде уже байқап қойдыңыздар мен, көсіп қойған. Ол менде гель для губ. Гель ма? Қалым достар, губ ерінге бальзам ғой почти. Жағамасын дейді. Яблоко. Аман не шығады. Бірақ қызармай, только жарылғанда ғана жағатын нәрсе ғой. Келесі менің зарядкамның басы, то есть шнур бар ғой, соның короче басы. Бұл осыдан басқа жоқ. Және бар енді осы қалтасына саламыз. Ендігі кезекте мен осы қалтаға, енді осы қалта ашық тұр екен ғой. Бұл қалтаға мен бірінші затым осындай кошелек. Бұл әне важный нәрселердің бір сияқты. Осы салайық. Ойбай, жауып қойын. Менде тағы да осындай қыстырғыш. Такие күшті. Және де осындай қайтем болады, осы жерге көрсеге тақ қояды. Колеммен қазақы конкурста берген қазақ колемін қажекеймен и мынандай сосын тағы бір зат, менде осындай сепочка. Қара ғой. Сепочка. Сосын менде осындай бір әп-әдемі, алтын, короче, сырға бар. Оны да сап қоям. Енді последний зат, ол менде осындай қойды қыстырғыш. Осы менің екінші салған затым аяқтады. Айтпақшы жаңа бірінші салған киімім уже менде. Уже не қылмай қалды. Және де осы жаққа салыңыз, тағы бар несі бар, сумканың сол жаққа салатын жат, менде осындай күшті қалың и былайша ұстаған жұмсақ, осындай носки. Жып-жылы. Ойбай, жып-жылы депін ғой, жұмсақ. Былайша күйген нұрым. Және де бізде бәшке керек болатын әрбір жерде де осындай бумага. Және де менің өзімнің жаңаға көрсеткен шнурымның несі. То есть басының розеткасы ғой. Бұны сап қояқ. Сияққа. Және де достар, тағы бір мен пойызда киетін аяқ киімім.
тапочкам. Осындай. Вот, резина тапочка. Осыны пойызда кием. Жүргенде киеміз ғой. Соған осы немді кием. Және де менде өзімнің конкурсқа киетін көйлегіммен сіздерге тақиямды қазір көрсететін боламын. Бұл менің қазақ көйлегім. Осындай. Және де бұл менің қазақ көйлегімнің сөкелесі. Шашымды өзім вообще күшті ойнап тұрғам. Там күшті жасат. И то менің көйлегім цветі. Уже білесіздер, менің видеоларымда болған шығар, осы көйлекпен түскен. Қажет милым, не ұмытқам. Осы көйлек. Білесіздер, тақиясы күшті. И то анандай күшті моншақтар бар. Былай кедім, осылай. Былай кет сияқты мен ойымша. Вот. Әп-әдемі. Уйон қарасаңдар, қазақ. Ски. Айтпақшы достар, сіздерге менің бүгін Астанаға Новыйдан киім алғанын көрсетпеппін ғой. Соны көрсетейін. Менде осындай күшті толстовка. Осындай күшті кофта. Корейский кофта дейік. Осыны. Сіздерге анық көрсетейін. Анық көрсетейін. Осындай корейский Корея кофтасы. Бұл да тоже нормально қалын. Бұны да кем. Бұны бірақ бұны киіп кеткен пойызға мінер алдында. Сосын менің осындай тоже бір. Мұна негізінде астымен алған жоқпын. Просто үйлестіріп осылай алдым. Қалтасына бәден ғой. Қалтасына бәден ғой. Короче, осындай менде. Мына жерінде осындай несі бар. Сосын осы мынандай ғой, мынау да тоже тағатын, бірақ мынау өзі былай тағу керек екен, тігетін ба сондай. Бұны біз ілгішке іліп қоюымыз керекпіз. Осындай колодки бар өзі қара. Тоже бір қалың қылып киетін ғой. Менің осымен заттар салған аяқталған сияқты, негізінде уже мен барлығын салып тастадым. Нормально істе. Хорошо. Енді негізінен аузын жауытын тікетпін. Сумкамызды сасып қойдық. Бұлай жеңіл. Қатты ауыр емес, ауыр болып тұрған жоқ маған. Алыңызшы достар, осымен менің видеом аяқталды. Осы жерге шейін көргендеріңізге көп рахмет. Және де менде осы Астанада сіздерге влогтар шығуы мүмкін. Міндетті мен YouTube арнамда кетпей көріп жүріңіздер. Алда уақыттарда Астанада влогта видеоларым шығатын болады. Және де алыңызшы достар, бақытыңыз сау болыңыздар. Міндетті түрде осы видеоға лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Всем пока!